Айтқан не? Дауыстап сөйле. Неждет айтты. Неждет не десе, соны істедім. Ертең. Неждет ағам полициядан қорқып, шабуылдан сескеніп келе алмады де. Тұтынушыларды да дереу кетіріңдер, қайтарыңдар. Шабуыл болса, кейін ақтала алмаймыз, ұқтың ба? Қилы күндер телехикаясы. Жер жарылып, Неждет ішіне түсіп кеткен сыңайлы. Жоқ, таба алмадым. Таба алмайсың, әрине. Өйткені ізіне түскеніңді біледі. Айтқан не? Дауыстап сөйле. Неждет айтты. Неждет не десе, соны істедім. Ертең. Неждет ағам полициядан қорқып, шабуылдан сескеніп келе алмады де. Тұтынушыларды да дереу кетіріңдер, қайтарыңдар. Шабуыл болса, кейін ақтала алмаймыз, ұқтың ба? Қилы күндер телехикаясы. Жер жарылып, Неждет ішіне түсіп кеткен сыңайлы. Жоқ, таба алмадым. Таба алмайсың, әрине. Өйткені ізіне түскеніңді біледі. Айтқан не? Дауыстап сөйле. Неждет айтты. Неждет не десе, соны істедім. Ертең. Неждет ағам полициядан қорқып, шабуылдан сескеніп келе алмады де. Тұтынушыларды да дереу кетіріңдер, қайтарыңдар. Шабуыл болса, кейін ақтала алмаймыз, ұқтың ба? Қилы күндер телехикаясы. Жер жарылып, Неждет ішіне түсіп кеткен сыңайлы. Жоқ, таба алмадым. Таба алмайсың, әрине. Өйткені ізіне түскеніңді біледі. Айтқан не? Дауыстап сөйле. Неждет айтты. Неждет не десе, соны істедім. Ертең. Неждет ағам полициядан қорқып, шабуылдан сескеніп келе алмады де. Тұтынушыларды да дереу кетіріңдер, қайтарыңдар. Шабуыл болса, кейін ақтала алмаймыз, ұқтың ба? Қилы күндер телехикаясы. Жер жарылып, Неждет ішіне түсіп кеткен сыңайлы. Жоқ, таба алмадым. Таба алмайсың, әрине. Өйткені ізіне түскеніңді біледі.